Достар, сіздермен бірге мен Али Кюэл. Қалайсыңдар, достар? Мен дейтін скинді ауыстырдым, потом версияны ауыстырдым. Ренжімеңдер енді. Ендігіде модсыз түсірем. Осыны қалаған шығарсыңдар, иә, сендер. Ал біз көп созбай видеомызды бастайық, достар. Ал достар, біздің де видеомыз басталды. Бүгін мен выживание түсірем деген тұғым негізі. Так, достар, как күте тұрыңдар, мен выживание қояйын деп ойнайтамын. Выживание открытого барғанда. Бүгін мен мына YouTube-қа обзор жасаймын. YouTube-қа обзор. Короче, бұны мен постройки для Майнкрафттан табамын. Бүгін модсыз. Тура келді осылайынан. Ағаммен бірге нүкпен түсіреміз. Просто түсірмеймін деп отырған деген тұғын. Мен версиямды тартып сосын барып түсіреміз деген. Ал енді түсіреміз ендігіде. Ал мен ішін көрсетейін. Мына жақта, достар, өзіміздің Майнкрафттың өз мебельдерімен салынғандары міне. Мына ішінде су да жоқ қой қасқа. Достар, мен ешқашан боқтамаймын. Вообще так боқтау деген ойымда да болмайды. Қараңдар. Көрдіңдер ма? Мынаның, достар, міне мынандай бар бұда. Міне мынандай бар. Мынау бар. Короче, бұл душ, туалет сондайлар ғой. Просто выживание. Короче, Майнкрафттың өзінің мебельдерімен салынған. Кәне, мынаны дұрыстап қояйын. Міне, бүйтіп дұрыстап қоя салдым, достар. Әдемі өйстіп. Ана жерді дұрыстай салайын. Мен, достар, өйстіп не істеп салдым. Қалғандарына тиіспеймін. Достар, екінші этажына кеттік. Міне енді сәл басқаша Дейли Найшоқтардікінен. Мен мына жерден блок алсайшы. Ё-моё, мынау бар. Так, мына жерде бір комната бар. Есік тағын. Так, бұларға енді тиіспей ақ қоямыз, достар. Мына негізі менің комнатам болады. Мына жерде өзім комнатам болатын шығармын. Міне осы жақ пусто. Қанаған. Ион, Ион, Агуян. Сэр, ол музыканы кім біледі? Білетіндер комментарияға жазып кетіңдер. Жазып қойын. Ё-моё, мынаны бүйтіп ала саламыз. Уа, пуш. Ой, мынау тупой. Алып кетті мына. Яға көтеріліп кетті, бізде мына жақта бар. Мыналардың ішіне бітпеген. Мынаның іші тоже бітпеген. Даже пусто бәрі. Пусто. Только пусто. Только бізде пусто бәрі. Осымен видеоны аяқтай салайын, ішіне обзор жасап болған сияқтымын деп ойлаймын. Ішіне обзор жасап болдым, достар. Ал достар, мен YouTube хостқа не обзор жасап болдым. Сіздермен бірге болған мен Али Кюэл. Сау болыңдар.